Бүгінгі топ 5 жаңалық сіздің 1 минут уақытыңызды алады. Естімеген елде көп. Күлеміз бе, жылаймыз ба? Қарағандылық дәрігер ота жасау кезінде науқастың ішінде хирургиялық құралын ұмытып кеткен. Ота осыдан 12 жыл бұрын жасалған. 12 жыл бойы науқас ішінің ауыратын айтып, талай емхананың табалдырығын тоздырған. Хирург қалдырған құралды жуырда ғана компьютерлік томография арқылы тапқан. Ер адамға шұғыл операция жасалды. Алматы облысындағы атышулы істі тергеу аяқталды. Алматы облысы Жамбыл ауданында 4 балаға шабуыл жасаған күдіктіге қатысты тергеу аяқталды. Естеріңізде болса, осы жылдың ақпан айында әлеуметтік желіде балаларды соққыға жығылғаны туралы видео тараған болатын. Онда аяқ-қолы байланып, бет-аузы көгерген кішкентай ұл мен қыз баланың қатты шошынып, сөйлей алмай жатқаны және оларға көршілерінің көмек көрсетіп жатқан сәті түскен болатын. Прокуратура мәліметінше, үйге баса көктеп кіріп, балаларды ұрып-соғып, байлап кеткен ер адам 3 бап бойынша күдікке ілінген. Абайлаңыз алаяқ. Астанада ипотека алып беремін деп талай адамды сан соқтырып кеткен алаяқ ұсталды. Ол 25 адамды аңдады деп айыпталуда. Апат айтып келмейді. Түркістан облысында гидроцикл үрмелі тюбингке соғылған. Оқиға Шардара су қоймасында болған. 3 адам зардап шекті. Ойыннан от шығады демекші, абай болыңыздар. Астана халқы ертегідегі ер төстік секілді жыл санап емес, күн санап өсуде. Елордаға жылына орта есеппен 50 мыңдай адам көшіп келеді. Ал бұл дегеніміз шағын шаһардың халқымен пара-пар. Сондықтан елордада мектеп пен балабақша жетіспейді. Биылдың өзінде қалада 30 орта мектеп салынуда. Оның өзі жеткіліксіз. Бұл туралы қала әкімі Жеңіс Қасымбек жазды. Бүгінге осы, өзге де жаңалықты Қазақстан ТВ Телеграм арнамыздан оқи аласыздар. Лүпіл басып пікір қалдырыңыз, біздің арнаға жазылыңыз.